Солтүстік Қазақстан облысында азаматтарды тұрғылықты жері бойынша тұрақты және уақытша тіркеу жұмыстары сапалы жүргізілуде. Өңірге жұмыс сапарымен келген Қазақстан Республикасы ішкі істер министрінің орынбасары Ерлан Тұрғынбаев осылай деді. Вице-министр қаладағы халыққа қызмет көрсету орталығында болып, ол жерде мамандардың жұмысын байқады. Жалпы теріскейде қаңтардың 7-сінен бастап 16 мыңнан аса азамат тіркеуден өткен, олардың 8 мыңы уақытша тіркеуге тұрған. Скопление населения нет. Халыққа қызмет көрсету орталығында адамдардың кезек күтіп отырғаны байқалмайды. Тұрғындарға 15-20 минут ішінде қызмет көрсетілуде. Бұл өте жақсы. Қазір мамандар азаматтарды таңғы 8-ден кешкі 8-ге дейін тіркеуден өткізеді. Тағы жексенбі күні де күндізгі 3-ке дейін еңбек етеді. Жалпы елімізде 530 мың адам тіркеуден өтті. Оның 300 мыңға жуығы уақытша тіркеуге тұрды.